Құрметті YouTube көрермендерім, өте бір керемет мен бүгін бауырсақ жасадым. Қызылшадан. Сіздерге де осылай жасауға кеңес беремін. Қалай жасалғанын білгілеріңіз келсе, видеомды басынан бастап соңына дейін көріңіздер. Өте бір дәмі де керемет болды, өзі де керемет болды. Міндетті түрде мына мерекелік қарсаңына жасаңыздар осылай. Сонымен қатар менің каналыма жазылып, пікірлеріңізді міндетті түрде жазыңыздар. Рахмет. Мына YouTube көрермендерім, өздеріңіз көріп тұрғандай мына 2 дана қызылша. Осы қызылшаны қазір үгіткіштен өткізіп, ары қарай блендерден өткізіп, сосын армен қарай айта берем осы 2 қызылшадан не жасайтынымызды. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай біреуін өткізіп қойдым қызылшаны. Міне екіншісін өткіздірем. Бұл қызылша, мен айта кетейін, піспеген қызылша, шикі қызылшаның соғына жасаймыз. Мінекей өткіштен өткізіп алдық, енді блендерге салып, осыны сұйылтып аламыз. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай қызылшамызды блендерден өткізіп алдым. Міне қараңыздаршы, қандай керемет болып тұр. Енді осыған мен қамыр илеймін. Қамырымызды илеймін. Қазір бұл қызылшамызға тұзымызды салып жібереміз. Тұзымызды ертіп жіберейік, араластырып. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай, қазір бұған дрожж саламыз. Міне дрожжды да араластырып. Мінекей дрожжды да араластырамыз. Мінекей армен қарай міне 2 дана жұмыртқамызды қосамыз. Қазір оны тағы араластырып аламыз. Араластырып аламыз қазір. Мінекей бәрін араластырып атырмыз. Азырақ сұйық майын құйып жібереміз. Майын да құйып жібердік азырақ. Сұйық майын әдемілеп араластырып алдық. Мінекей достар, барлығын араластырып болдық. Енді міне ұнымыз. Қазір ұнымызды саламыз. Мінекей ұнымызды біртіндеп отырып, әдемілеп осы араластырамыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Қызылшаны білесіздер. Өте адам ағзасына өте пайдалы. Шынын айтқанда, біз өзіміз қызылшаны көп пайдаланамыз. Талай қызылшадан салаттар жасайтын боламыз. Керемет. Қазір мен жақсылап осының бәрін араластырып алайын. Сосын сіздерге көрсетемін. Мінекей қамырымызды жақсылап илеп алдым. Енді бір жарты сағатқа қойып қоямыз. Мінекей YouTube көрермендерім, өздеріңіз көріп тұрғандай бауырсағымның қамыры деген әдемі болып ашып қалыпты. Көрдіңіздер ме? Күшті болып көтеріліп қалған. Енді қазір бауырсағымызды пісіреміз қызылшадан. Мінекей қазанымыз қалды. Майымызды құйып қоямыз. Қамырымыз жасап жатқанда майымызды қызып дайын болып тұрады. Мінекей YouTube көрермендерім, қамырымды жайып, бұлай домалақтап кесіп алып жатырмын. Қазір сіздерге көрсетемін жайып тұрып. Мінекей жайып жатырмын бұлай. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Мінекей бұлай осылай стаканмен ойып алып жатырмын қамырымды. Мінекей. Осылай аз-аздан пісіріп алып жатырмын. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Құрметті YouTube көрермендерім,
Мінекей бауырсағымды да пісіріп болдым. Өте бір керемет шықты. Енді бір тамаша болды. Сіздерге де осылай жасауға кеңес беремін. Қазір мен дәмін көрейін сіздердің көздеріңізше. Соны қанекей, бисмиллахи-рахман-рахим. Қараңыздаршы, қандай іші деген прям бордовый, прям қызылшадан жасалынып тұрғаны көрініп тұр. Енді білесіздер, бұл деген дәруменге өте бай болып тұр ғой. Керемет бауырсақ болып тұр. Сіздерге де осылай міндетті түрде жасаңыздар. Керемет болыпты дәмі. Енді мен айтып жеткізе алмаймын, өйткені сіздер осыны жасап көрулеріңіз керек өздеріңіз. Сонда ғана білесіздер дәмін. Сіздер ойлайсыздар, қазір өтірік айтып жатырма деп. Жоқ, действительно керемет, шын мәнінде керемет болыпты. Енді сіздерге айтарым, менің каналыма жазылып, лайк басып, өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Өйткені мен білгім келеді сіздер қандай ойда болғандарыңызды. Сосын келесі жаңа видеоларымнан қалып қоймаңыздар. Рахмет сіздерге.